Біздің осы тұрған жеріміз Қосшыңгілдің батыс жағындағы Секбілтай Чаңқан деген табиғи жаратылыстық бір сақана. Енді осы тұрған жеріміздің жағдайын айтқанда жалпы көлемін Чаңқан дейді. Енді осыдан былайғы мына өрдей қарасақ, осыдан 5 бұлақ ағып түседі. 5 бұлақтың біреуін Тиірмен, біреуін Сарғожа, біреуін Егінді бұлақ, біреуін Чолақсай, біреуін Саз деп осыны 4 сөзбен 5 сөзбен айтады. Ал енді осы Секбілтай мен Чаңқанай, қошаман бол қалқамай дейтін, бұл Чаңқанға келген адамдарда өлең айтқысы кеп тұратын. Жердің құдіреті ме, жоқ елдің құдіреті ме? Осындай бұл жерде бір тамаша қасиет бар. Мына Сұлубайдың әнінде айтылатын Секбілтай Чаңқанымыз өші жүр ғой, ията? Сол Сұлубайдың әнінде айтылатын Секбілтай Чаңқанымыз өші жүр. Секбілтай Чаңқан тұрғын-ай, қош аман бол құрбым-ай, Секбілтай Чаңқан-ай, қош аман бол қалқам-ай деп атқа мінген адамның ән салып жүретін жері өші жүр. Енді өші жерде бұрын Қожықен деген бір Чанжан өтті. Сол кісіменен бірлікте осы Чаңқаннан құлдап келе жатқан уақытта сол кісі бір ауыз өлең айтты. Чаңқан менің жазығым чалқып жатқан, бұл Чаңқанды етеді қалқым мақтан. Сенде өткен күн көңілді бүгін күні күнде бәйге тосатын жүйрік аттан деп бөстіп, ат үстінде келе жатып шаттанып өлең айтты. Жалпалған уақытта Чаңқан менің жазығым, таусылмайтын азығым, қарармандай халқымыз алтыннан қаққан қазығың деп айтуымызға болады.